Прага куранттары екінші дүниежүзілік соғысынан бері бірінші рет реставрацияланады. Олар қаланың ең көрікті жерлерінің бірі және жұмыс деп тұрған ең ескі астрономиялық сағаттар. 1410 жылы орнатылған. Керек бойынша қалпына келтіру бірнеше айға созылмақ. Сағаттардың бөлшектері түгелдей жаңасына ауыстырылады. Ұлы Отан соғысы кезінде бірнеше мәрте оққа ұшуы ғимаратты ілулі тұрған курантты жөндеуге себеп болған. Бірақ соғыстан кейін ол реставрациядан өтсе де жөндеу толықтай аяқталмай қалған.